Қайырлы кеш, қадірменді телекөрермен қауым. Бүгін біз еліміздегі кәсіпкерлік саланы дамытуға байланысты әңгіме өрбіткелі отырмыз. Жалпы осы саланы дамыта отырып, тұтас мемлекеттің экономикасын өрге сүйреуге болатынын жақсы білеміз. Осы орайда дәл бүгін Астанада отандық бизнес қауымдастықтың өзекті мәселелері қаузалған алқалы жиын өтті. Сондықтан Қазақстанның ұлттық кәсіпкерлер палатасының ұйытқы болуымен өткен жиынның жаңалықтары жайында ой бөлісуге аталған палата жанындағы кәсіпкерлер құқын қорғау жөніндегі кеңестің мүшесі Серік Төрегелдинді студиямызға шақырдық. Олай болса, Серік Мәкенұлы, студиямызға қош келдіңіз. Енді Серік Мәкенұлы, бүгінгі съездің басты жаңалығы енді біз үшін мына кәсіпкерлерге қолданылатын салық амнистиясы болды. Енді осы салық амнистиясы туралы және мына кәсіпкерлерге тағы да осындай жеңілдіктер жасау бағытында қандай бастамалар көтерілді, осы туралы айтып берсеңіз. Жақсы. Мына өзі жалпы мына кәсіпкерлердің сол дамуына, өз мәселелерін сол ойдағыдай шешуі қашанда болса қаражат керек қой. Әрине. Иә, ал енді мынау өздерінің табысын көп пайызы мынау налог ретінде кетеді. Сондықтан кейбір мекемелер соны көтере алмайды. Ал енді бүгінгі әңгіме оларға амнистия беремін дегені, мен айтар едім, мынау пайызсыз кредит бергенмен бірдей деп. Үлкен қолдау дейсіз ғой. Үлкен қолдау, үлкен қолдау. Одан енді ол енді негізгі кәсіпкерлікпен шұғылданам деген адамға анандай көмек болса, одан біраз азаматтар аяғына тік тұрып кетеді. Иә. Жұмыстары алға жүреді. Түсінікті. Серік Мәкенұлы, жалпы осы студияда біз талай кәсіпкерлермен әңгіме өрбітіп, пікірлерін тыңдадық. Сонда көпшілігінің жаңағы бизнесіңізді жүргізуге не кедергі дегенде айтатыны бір жауап – несие. Яғни несиеге қол жетпейді. Әсіресе мына ауыл шаруашылығы саласында еңбек ететін ағайындар жаңағы несиенің ала алмайтындарын айтып, шағым айтып жатады бізге. Енді осы орайда кәсіпкерлерге осы несиеге қол жетімділік бағытында бүгінгі съезде бірдеңе айтылды ма? Осыған дейін де айтылды, бүгін де айтылды. Негізі мынау қазіргі кәсіпкерлерді қолдайтын даму банкі бар. Иә. Иә, ол енді олардың қазіргі пайызы 4-6% дейін. Оны бір емес, екі емес, 5-10 жылға дейін бере алады. Ол бір жағы. Сосын екінші жағынан жаңағы кәсіпкерлерді оқыту, кәсіпкерлерге көмектесу. Оның барлығы қазір мынау оның бәрі мынау ұлттық палатаның әр қалада, облыстың орталығында, аудан орталықтарында уәкілдері бар. Солар сонымен шұғылданады. Олар кәсіпкерлерді тегін оқытады, тегін үйретеді, көмектеседі. Иә, сондай көмек болады. Енді білікті маман тапшылығы мәселесі де көтерілді, үкімет басшысының өзі көтерді, жаңағы шетелдерге кетіп жатқан. Енді кәсіпкерлердің өздері де шыны керек осыны айтып отырады. Яғни мысалы балық өсіру шаруашылығымен айналысатын бір кәсіпкеріміз қатысқан осы сіздің алдыңызда осы сұхбатқа, жаңағы білікті маман тапшы екен айтқан болатын. Енді бүгін жарайды, айтылды, көтерілді. Осыдан кейін не өзгеруі мүмкін? Енді жаңа өзіңіз айтқандай, кәсіпкерлерді мынау ұлттық палатасы қолдайды ғой. Жалпы мынау кадрлар мәселесі қазір осы 23 жыл егемен болғанда біраз кәсіпкерлер өзін жақсы жағынан көрсетті. Білімді азаматтар бар. Соны кейде біз дұрыс бағаламай, дұрыс көмек көрсете алмай, кейбіреулері жаңағы сол мынау жергілікті билік орындарынан олардың көмегі болмағандықтан өзі сол мынау кәсіпкерлігімен шұғылданам деп жылдар өтіп шаршап азып кеткен жігіттер бар. Оны шынын айту керек. Иә. Иә, тіпті сондай ренішпен сол тіпті басқа мемлекеттерге кетіп қалғандар бар. Сондықтан мана премьер-министр Кәжім Қайрақпанұлы айтып өтті ғой, енді мынау қазір осы кадр мәселесін қарауымыз керек. Неге десеңіз, кейбір дамыған елдерде қазір сол мынау кәсіпкерлерге, сондай ақылды азаматтарға ыңғайлы заң шығарып жатыр. Соған сәйкес, соған байланысты біздің кейбір жаңағы алтын, осы кәсіпкерлер болып жүрген кәсіпкерлердің ішінде алтын қоры бар ғой. Сол азаматтар сол ана жаққа өтіп кетуі мүмкін дегендей қауіп бар дегендей. Ол жағында мына ұлттық палатаның басшыларына сол назар аударды. Иә. Назарын аударып соған айтты, ол жағында қараңдар деп. Иә, неге десеңіз, енді мынау біздің ел
сол біздің елдің осындай сол қанша қазір 16-17 миллион халық бар. Бұндай елдер сол мынау кіші шағын орта бизнестерді дамытып, содан кейін ел дамыған. Иә. Біз де сол әлемдік тәжірибе дейсіз. Әлемдік тәжірибе, иә. Сондықтан мынау 2012 жылғы үкіметтің есебінде мынандай мәлімет бар. Мынау соңғы жылдары дейді, жаңағы кәсіпкерлердің орта шағын бизнеспен шұғылданып жүрген кәсіпкерлер мекемелерінің саны орта есеппен алғанда 13%-ға азайып қалған дейді. Бұл енді өте қауіпті белгі деуге болады. Неге десеңіз, өзі жалпы үкімет ел дамын десе, кәсіпкерлік даму керек, кәсіпкерлік көбею керек. Бізде ол көбеймей түгіл кішкене құлдырап кеткен сияқты. Сондықтан, иә, осы уақытқа дейін енді мынау елбасы шынын айту керек, енді көп осы кәсіпкерлігі байланысты қолдау сол кісінің жеке тапсырмасымен болып келе жатыр ғой, оның бәрі көз жетіп отыр. Иә, сол кісі қанша айтқанымен жаңағы билік басында жүргендер, мынау жергілікті қала аудан басқарып жүрген әкімшіліктер енді жаңағы үлкен сондай мүмкіншілік үкімет бере тұрып соны жөнді іске асыра алмады. Дұрыс айтасыз. Иә, оның ішінде мынау қоғам мекемелері бар. Адам неше түрлі жаңағы ассоциация дейді, 800-900 мыңға жақын ассоциациялар бар. Оларда не керек осы 20 жыл 23 жыл сол кәсіпкерлерге сол соларға басшылық болып солардың күрделі мәселесін шешеміз деп мынау билік орындарымен көбісі тіл табыса алмады, жұмыстары жүрмеді, олардың да қолынан келмеді мынаны көтеруге. Сондықтан мынау ұлттық палата құруға тура келді. Иә, ол құрғанда жай біреудің ойына келген нәрсе емес. Ұлттық палата мынау дамыған елдерде бар, Францияда бар, Англияда бар, Түркияда бар. Солардан қарап, солардан алған тәжірибе. Түсінікті. Енді Серік Мәкенұлы, осы съезд тақырыбынан алшақтап, мынау жалпы енді сіздің лауазымыңызды қарап отырым, кәсіпкерлер құқығын қорғау жөніндегі кеңестің мүшесі деп. Демек осы мынау жаңағы биліктен, жергілікті билік органдарынан теперіш көрген кәсіпкерлер, ісін өркендете алмай отырған кәсіпкерлер жаңағы талай табалдырықты тоздырып, демек осы кісілердің барлығы сіздерге келетін болып тұр ғой. Иә. Ал қандай мәселемен келеді олар негізінен? Мәселе енді әр салада әр түрлі мәселесі. Мысалға айтайын, мынау осы палатаның құрылғанына осы жарты жылдан асып кетті. Осы жарты жылда осы мезгілде палатаға 2000 кәсіпкер арызымен шағымданып келді. Ол енді бүгін емес, кеше емес. Иә, кейбіреулер бірнеше жыл мынау жергілікті билік орындарымен жаңағы көмек ала алмай, иә, олардан ешқандай қолдау болмай, а кейбіреулер тіпті шынын айту керек сол жаңағы кейбіреулер анау жергілікті жаңағы биліктердің көмегі емес зияны болып жаңағы жігіттерге әбден шаршағаннан кейін осындай сол жаңағы арызданған. Жаңа 2000 арыздың сол күні бүгінгі 400-і ойдағыдай шешілді. 400-і 1600-і сол енді оны мұқият қарап сараптап олармен іс шара қолданып жатыр. Мысалға мен айта кетейін, қазір мынау Қызылорда облысында Шиелі деген кент бар. Онда Нысанов Ертемір деген азамат ерекше зауыт соққан. Мынау біздің даламызда не көп, қамыс көп қой. Соңғы жылдарда мынау судың, қара судың тартылуына байланысты қамыс тіпті көбейіп кетті. Сол азамат өзі заводты сонда соққан, яңа қамыстан сол құрылыс материалдарын шығарады. Ол енді нақты өндіріс дейсіз. Нақты өндіріс, сосын өзі мынау сапасы мынау дүниежүзі стандартқа келіп тұр. Иә, ол материалы бір, сосын мынау ауылдағы жаңағы анау жаңағы айдаладағы кенттегі азаматтарға жұмыс тауып беріп отыр. Жаңағы қамысты кескізіп, кептіріп, содан жаңағы бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бастамасы бәрі бар анада, бәрі бар. Иә, енді соны жергілікті билік орындар былай ұстау керек ол азаматты. Оны былай ұстамақ түгіл, оған кедергі жасап жатыр бүгін. Иә, бір алаяқтар
шоттан 96 миллион теңгені алып кеткен. Ол жағына бәлендей көмек жоқ жаңа қалаяқ. Екінші заводқа сол ақша жағынан көмектесіп, өзіне көмектесудің орнына бір жаңағы сол іс қозғап, енді былай сыртынан қарасаңыз, бір үлкен жаңағы айтады ғой, бір көкелердің сол жаңағы заводта өзінің көңілі бар сияқты. Соны тартып алғысы келген сияқты. Дайын нәрсе, дайын нәрсеге ия. Дайын нәрсеге ия. Сондай немен үлкен әуреде жүр жаңағы азамат. Иә. Оны кеп ана күні өзіміз жаңағы ұлттық палатада қарадық. Иә. Тиісті органдарға тапсырма беріп, іс қозғатты одан кейін. Оның бәрі болып жатыр. Ол енді түбі ол азамат жеңет, шешет, әділеттік келеді. Бірақ өкінішке орай ол қазір жұмыс істеп азаматтарға орын жаңа жұмыс орнын тауып беріп отыр. Олар енді анау бұрынғы істеген адамдар қазір олар жұмыссыз үйінде отыр. Иә. Бүгісі енді жаңағы табыс тауып сол жаңағы шиелі Қызылорда облысында сол налогын көбейтетін орнына ол енді әуреге түсіп соттасып жүр. Жұмыстың түрін қараңыз. Иә. Және мұндай мысалдарды көптеп келтіруге болатын секілді, өйткені жуырда ғана мәселен ақпарат шықты, мына оңтүстік Қазақстан облысында дүкен ашам деген азаматтарға, бір сауда нүктесін ашам деген азаматтарға жер учаскесін алу өтініші мысалы 2 айдың орнына 5 жылдап қаралған. Мысалдар көп енді. Жаңа дұрыс айтасыз. Мынау кәсіпкерлер сол келгенде арыздардың ішінде мынау жерге байланысты арыздың пайызы өте көп. Ол енді мынау Қарағанды қаласынан да көрдік. Иә, өз басынан. Астанада да бар. Ол енді алсаңыз Қазақстанның қай қаласында да ондай бар. Неге десеңіз, қазір енді мынау жер мәселесін адам кәсіпкерлер түсінді. Жер, негізгі жер мәселесі. Содан жаңағы дайын нәрсені кейде сол болайын деп тұрған нәрсені сол жаңа жер комитетінің азаматтары, жаңағы әкімдікте жүрген азаматтар қызыға ма, қызғана ма, соны әйтеуір бір қиянат жасап, сол арыз беріп тұрған адамды бездіріп жіберіп, өздері соны алып қалатын сияқты. Сондай пікірде келіп олар. Серік Мәкенұлы, енді бұл жағы түсінікті, ал енді осы ұлттық палата құрылғаннан кейін жаңағы өздеріңіздің кеңес бар, ел бас айтып жатыр деп мысал келтіріп отырмыз. Жағдай енді өзгеріп жатыр ма, беті бері қарап жатыр ма жағдайдың? Беті бері қарап жатыр ғой. Мысалға көп арыздар осы мынау біздің кеңеске түскеннен кейін, біз қарайды дегеннен кейін, біз енді қарамай тұрып сол мысалға біз осы айдың сол 25-сінде қараймыз десек, шілден сол 20-сына қарай уже мәселелер шешіліп жатыр. Ан жақтан ауданнан, қаладан, әкімшіліктен ал звондайды. Қарамаңыз. Иә, біз өзі шешіп жатырмыз. Біз айтамыз, осы уақытқа дейін шешен қайда жүрсің? Иә, дегендей қылып. Ондай мәселе, ондайлар бар, иә. Бұны мен айтып отқаным, мынау жаңа кеңестің өзі құрамасының өзі өте ерекше жаңағы жиналған. Кеңестің төрағасы Қасым Ғани Есенгелді, өзіңіз білесіз, ол халық генералы дейді, өзі біраз депутат болды, сенатор болды, ойындағысын айтып тастайды. Иә. Сосын мүшесі Айгүл Соловьева депутат, білесіз. Одан кейінгі мүшесі бас прокурордың орынбасары Кравченко. Еліміздің айтулы саясаткерлері дейсіз. Иә. Содан кейінгі мысалғаны финансы, қаржы полицияның орынбасары Боданов. Сондай-сондай жаңа өте жоғары лауазымдардан бірі адамдар. Иә. Сосын тағы да басқа кәсіпкерлер бар, адвокаттар бар. Иә, соны енді түсінетін анау жергілікті билікті адамдар мынау комиссияға келіп, бәрібір енді ол олардан сол жаңағында аттап өте алмаймыз. Сондықтан өзіміз шешейік деп сескеніп, қорқып алдын ала сол мәселені шешіп атқан фактылар көп қазір. Түсінікті. Иә. Олай болса, Серік Мәкенұлы, осы бүгінгі әңгіме барысында айтылған мәселелердің барлығы оң шешімін тауып, еліміздегі кәсіпкерлік саланың көсегесі көгере берсін деген тілек білдіреміз. Сізге осылай кешкілік уақыт тауып хабарымызға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Рахмет. Қадірмен телекөрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.